саясатта не жатыр бұл еліміз қайда баражатырмыз деген оймен сосын саясатты да ойланасың ғой қарайсың жаңа аблязовты да тыңдадым тыңдасам айтып отыр он алтыншы ә, желтоқсанға адамдар шақырыпватыр шығайық біздер осы билікті аламыз қолма біз бәрін жақсы қыламыз келеміз жаңағы жемқорлықтардың бәрін отырғызамыз деп ана бағдарламасы өте қызықты рас керек да айту керек та да. бірақ мен тағы да айтып кетейін келіспетін келіп жаңағы назарбаевты бі, отырғызамыз дейді да түрмеге отырғызамыз қасындағы жаңағы миллионерларды отырғызамыз олардың қорлық, олар деген жемқорлық олар ұрылар дейді да көке біздер соқырмыз ба не оны жаңағы шеттен шығып кететіндерін онда мектептегі балдар да біледі оны шеттен шығатын бірақ келіп алып ананы қырып салған мынаны отырғызған ол деген ақылға сыймайды да ғой ол деген алаған қылады ғой айналайын мен мен енді осындай жағдайда мына көп ақпараттан оқып жатырамын ғой мына кімде сол мұхтар бір кенде арасындағы сөздерін енді көп тұрақты болмаса да анда санда тыңдап оқыпкөрм не айтып жүр деп ол ә. керек менде бір қызығушылық болды да осыны неге мен сұрап көрмеймін деп құдайдан осын деп осы сөйі сұрап көргенде сол құдайдан сұрадым осы маған сол мына мұхтар мұна әблязов туралы дерек керек деп соны дерек түсіп тұр да енді бұның дейді мына кейде дейді мына алдауға құмар да өзі білмей қалады қалай алдағанын білмейді та, доғар болады, да жұртты соны доғару керек дейді енді банкир болғаннан кейін сондай сосын жалпы айтқан кезде бір несі дұрыс енді бағыт бағыты дұрыс былай несі дұрыс енді енді аруақтар оны сен ананы ұрлады ішті дегенді айтпайды ғой әркімнің өзінің ол құпия нәрсе ә. сөйтіп отырып енді бір күні мен енді соны неге түс көрдім көрсем сол мұқтар әулязов мынау связь не тұр бір телеком ба соның несін ғимаратын сатып алған екен Мұнан алдындағы мен шамдарын өзгертем, мұнан бәрін қайтта жасайым деп жатыр мен соған енді бір біраз нәрсені айтып тұрмын да екеуміз енді ақылдасып тұрғандай болып содан кейін ойланым, демек бұл қазіргі бәрі ақпараттық жүйеге байланысты ғой бүгін саясатың да мына ә, құдайдан дейді құдайды құдайды мына құдайшылық дінді дейді неге саясатқа енгізуе болмайды ең қателік сонда тұр да жалпы құдайлық ақпарат дін арқылы келеді біз әлемді бүкіл әлемді тырп еткізбей ұстауға болады да мына қытайы бар несі бар егерде біз мына құдайшылдық арқылы осы ел басқару саясатын неылатын болса тырп еткізу өйткені құдай нақты кімге қандай дерек ақпарат сонан енді мен түсіндім демек бүгін кто ғой сонда сондай ақпарат ала алмай сол ақпарат демек мынау кімге аблязовқа ол жеткізіп отыр ақпаратпен ол жақсы қамтамасыз етіп отыр құдайлық сот керек қазаққа құдайлық билік керек мінекей бұз жерде адамның билігі қазір адасып бәрі болды бір бірімізбен қазақтың арасында қазір бір бірімізді жек көріп бір бірімізді жауласудан біз әлемде бірінші орынға шықтық а аз ғана халықпыз бірақ бір бірімізді анау ана партияны жек көреді мынау мына партияны жек көреді мынау мына қылығын жұрттың жек көреді біреу мына дінді жек көреді біреу ананы осылай осындай біз қазір алауыздықтан әлемде бірінші орынға шығып отырмыз да бұл жерде енді құдайдың билігіне жүгіну керек та сен құдайдың соны дәлелдеу керек ол сен құдайдың хабарын біз жеткізейік мысалы мысалы елбасы назарбаевқа мұхтар әблязов болсын анау тұрған барлық осындай саясаткерлерге құдайдың хабарын жеткізейік мінекей көр орындасаң мынандай болады орындамасаң мынандай болады деген соны көрсін да енді сонда бірақ осыған біз жеткізбей отыр да мінеосы мынандай құдайдың хабары хабарыиә сен жазаланасың иә сенің балаңды аламын ия басқаңды аламын құдай өзінің жазасын қоса айтады ғой мына уақыт береді пәлен уақытта мынаны түзе деп міне осынған біз келуіміз керек та осыны төменнен бастауымыз керек менде О... негізі ойла ойлаймын ғой енді қалай мына тығырықтан шығуға болады да өйткені деген бізде оппозиция деген қазақстан ішінде жоқ оппозиция деген жоқ уже оппозицияны өлтірді түрмеге салды бытшыт шығарды ғой қазір оппозиция шығып отырып сөйлеп отыр анау ішке келсе оны отырғызады бұрындай айта салайын аға ә. енді бұл тығырықтан қалай шығамыз айта салайын аға ә. ә. ә, кешесіз енді мен ойлаймын да бұл халықтың ішінен шыққан заң болу керек та мына билік оппозицияны соттауға қақысы болмау керек оппозиция мына билікті соттауға қақысы болмау керек сонда ғана біздер жаңағы тығырықтан шыға аламыз бірін бірінен қорықпайтын болады егер де халықтың ішінен осындай сіз тілі өткір ақсақалдар болса солардың билігі жүру керек ондай болмаса біздер құдай білет неге жетеміз екенін қазіргі өзіміз мына бірігіп білімді қауымға бәрімізге ортақ нәрсе бұл кезінде есім ханның ескі жолы қасым ханның қасқа жолы деп қазақ халқы осы ұру ұруға бөлініп бірін бірінен барым талап, әбден сөйтіп мынау жоңғар ма қалмаққа жем болған уақытта осындай заң шығарды біз енді бірге мына заң заң керек мінекей ата заң ата, жан, ата жан келіп сол ата заңға кіру керек егерде кім осының бәрін қарастыру керек халық соны сол мойындау керек мынаны істейтін болсаң мынандай жазасы бар мынаны істейтін болсаң тіптін сені ал, дарға сат, атат деген сияқты осының бәрін құн төлеу осының бәрін кіргізу керек жеті жарғы дейтін. мінекей сол жеті жарғының із ата жолында қазір үлгісі бар біз дайынбыз мен жазып сол біздің барлық өміріміз қамту керек не? біздің осы жеті жарғымен бүкіл өміріміз қамтымайтын болса біз осылай ана, парламентке өзіміз партия құрып шақырып аламыз ойымызға келген заңымызды шығарып отыра береміз мінекей сол ата заң жеті жарғыға қайшы бола ма ана заң талқылану керек халыққа қайттан ұсынылу керек тағы бір ойымды yeah. бұл билік өзгертіп өзіне лайықты жылдан президент мерзімі жеті жылдан жеті жылдан екі рет кіруге болады яғни он төрт жыл бірақ он төрт жылдың ішінде билікке келген адам назарбаев болсын басқа біреу болсын бұл деген уимиетеді власть туыстарың бәрін сондықтан бізге қазір конституцияны орнымызға әкелу керекпіз төрт жылдан қылу керек соны айтып отырмын конституция деген біздің сол ата заңымыз болу керек бізде ата заң қазір жұмыс істеп тұрған жоқ ата заңымыз қазір біздің конституцияны қазақ мүддесін қорғамайды біздің тілімізді қорғамайды біз ата заң деген біздің ділімізді қорғауымыз керек мінекей сол ата заңның дәрежесінде соған бағынатын ата заңға кәдімгі құдайлық сот болу керек билер болу керек билер алқасы қалыптасу керек сол билер алқасы мейлің мына елбасым болсын басқа болсын бұрынғы үш билер қалды ғой соны халықтың алдына мын осы президент 7 жыл сайлану керек пе, әлде 3 жыл сайлану керек па лайық па лайық дегенде? дегенді мемлекеттерде төрт жыл лайыққа лайық емес е американың өзінде сондай бар конгресс деген бар да сот басқа бағынады да Yeah. ол болмайды мінекей сондықтан біздің сот осындай мынау ол неге билікке бағынбау керек әділдік әділдік болу керек мінекей сол соттарды қарауылдайтын өрісі дұрыс сана сезімі дұрыс адамдар иә енді сол соттардың өзін бақылайтын сондай өйткені шектен шығуы мүмкін біз қазақпыз біз қанша туысқандық неме сол ә. сосын құдайлық сот алқабилер болу керек та мінекей жоғары дәржелі дәр, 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 мінекей тек құдайдан ғана қорқатын сондай ақсақалдар білімді солар тұратын болса солар қадағалап отыру керек та біз біз қоғамды ұлтымыздың абыройын беделін болашағымызды тегіміз тегімізді ойламаймыз біз қараған басымызды ойнаймыз біз бүгінгі жинаған абыройымызды ойлаймыз біз бүгін осы қалай біз жақсы болсақ осымен бізді мәңгілік ұмытпайды деп жоқ керісінше біздің балдарымыз ұрпақтарымыз ертең бетімізге түкіреді арғы бетке өссе назарбаевтан бастап ана назарбаев атасы бетіне түкіреді итай деп міне осыған біз келдік міне бұл өмір тоқтамайды мәңгілік өмір мәңгілік жан мына қазақ халқына берілген біз ең жоғарғы осы көппен аламен ортан жалғауымыз ағайын бұл қазір біз қияметтің осы жетінші сегізінші жылдарына келіп тірелдік мінекей бұдан да кейін қиямет арта береді енді бес алты ай қалды көктемде айын, март айынан март наурыз айын ә, сәуір айынан бастап әр адамның жүрегіне суықтық кіреді деген алланың үкімі түсті осыған дайындық жүріп жатыр бұдан біз да қазір мейлі ә, мұхтар ана әблязовқа да айтатынымыз бұл бұл ғана, дүни арқылы қазақ ешқашында байып қазақ шықанда өзіміздің немізді бақытты ел бола алмаймыз біз бәрімізде де ағайын бір біріміз кешіре білейік ең бірінші кешірімге келейік мейірімді болайық иман арқылы мінекей содан кейін мейлі оған әблязов келе ма басқа келе ма біз әуелі сол әуелі иман құдайдан қорқуды меңгерейік та құдайдан қорқсақ, сонда біз бір бірімізді түрмеге қамамаймыз бір бірімізді соңына түспейміз біз бір бірімізді әкең жаңағы атаңды өлсе алдыңа келсе ғой соны кешіре білейік та болайық ағайын мінекей